Жалпы мемлекет аралық және өңір аралық байланыстың жемісін қарапайым тұрғындар сезініп келеді. Мәселен, Қазақстанмен шекаралас жатқан Ресейдің Орынбор облысының халықаралық автожол магистралінің жөндеу жұмыстарының 80% атқарылған деп хабарлайды Ресейдегі Қазақстан елшілігі. Көрші елдің тұрғындары сапалы жолмен 2018 жылы толыққанды қатынайтын болады. Ал оңтүстік Қазақстан облысында өзбекстандық инвесторлар тұрмыстық техника құрастыратын цехті іске қосты. Енді ас пісіретін газ плиталар Шымкентте жасалады. Осылайша көрші екі ел арасындағы сауда экономикалық ынтымақтастық нәтиже бере бастады. Бұл жобаға 102 миллион теңге жұмсалмақ. Жылына 50 мың дана газ плитасын шығаралады. Бадам индустриалды аймағында ашылған кәсіпорын қажет қондырғылармен жабдықталып іске кірісті. Мұнда 30 адам жұмыспен қамтылады. Біздің ашып отырған цехті газ плитаның шүтірі шығарылады. Алда кәсіпорын дамыту жоспарымызда бар. Қазақстандық кәсіпкерлерден ұсыныс түсті. Енді біз шаңсорғыш, кір жуатын машина шығаруды жолға қоймақпыз.